Жас талант иесі Ержан Максим бүгін Елордада өзінің жеке концертін беріп жатыр. Мерекелік кеш Елорданың 21 жылдық мерейтойына орайластырылған. Мәдениет және спорт министрлігінің ұйымдастыруымен өтіп жатқан концерттің бас ақпараттық демеушісі хабар агенттігі. Дәл қазір Ержан Максимнің мерекелік кеші өтіп жатқан жерде әріптесім Рият Шони тікелей байланысқа шығып ақпараттарымен бөліспек. Рият, сіз эфирдесіз. Рахмет, Зейн, қайырлы кеш, әлеумет. Иә, дәл қазір ТМТ төңірегінде танымал Ержан Максимнің концерті мына Қазақстан орталық концерт залында аншлагпен өтіп жатыр. Билеттердің барлығы толығымен сатылған. Шамамен 3000-ға жуық адам кеш тамашалап отыр. Тағы айта кету керек, мәдениет және спорт министрлігі 300 билетті көпбалалы отбасылар мен мүмкіндігі шектеулі жандарға тегін үлестірген. Біз концерт басталар алдында осы кешке тайлы тұяғымен алған ел жұрттың пікірін білген едік, солар тыңдап көрсек. Үмітіміз, алтын үмітіміз, соның бір кейде қорқамыз, конечно, тілгөзден аман болсын деп. Сонда да Алла тағаланың бір берген несі шығар, сыйы шығар. Жас бала ғой, қолдау керек. Келешекте жақсы бір азамат болып, жақсы әнші болып, бұны Димаш Құдайберген сияқты елге әйгілі болсын деп тілейміз. Енді баласы атқа шапса, анасы үйде отырып тақымын қысады ғой. Жас талант иесі Ержанның анасы Гүлмира Әлбек осы шараның басы қасында жүр. Шара қалай өтеді деп қобалжып танасы. Әрине ұзақ дайындалдық. Концертіміз тікелей өзіміздің Қазақстан өнер және спорт министрлігінің бастамасымен өтіп жатқан концерт. Әрине қобалжудамыз, ұзақ дайындалдық деп айтады. Жалпы мерекелік кеш Елорданың 21 жылдық туған күніне орайластырылған концертте Ержан Максим, Ұлықпан Жолдасов, Ренат Гайсин, Сәкен Майғазиев сынды Қазақстанның еңбек сіңірген қайраткерлерімен бірге дуэтте ән шырқайды. Репертуарлардың негізі отанға деген сүйіспеншілік, халық әндері мен патриоттық сарында. Тағы әлемдік классика туындылар да бар. Оның феномендігі сол мынау үлкен ересек вокалистер орындайтын күрделі классикалық туындыларды шырқауында және соны ешқандай қысылмай өзінің бүкіл табиғат берген мүмкіндігін көрсетуінде деп мен ойлаймын. Туған өлке бабалардың ізі қалған жұмбақ дала. Бұл концерт симфониялық оркестрдің сүйемелдімен өтіп жатыр. Бұл бір елеулі оқиға болды. Жалпы Ержан Максимнің жеке концертін хабар агенттігінің ақпараттық қолдауымен мәдениет және спорт министрлігі ұйымдастырып отыр. Жалпы Ержан Максим Мәскеу, Батуми және Рига елдерінде өнер көрсетіп, халықаралық фестивальдердің жеңімпазы атанған. Айта кету керек, оралдық талант иесі «Голос дети» байқауына дейінде танымалдыққа ие болған. Жестаңдай әнші хабар арнасындағы «Junior Eurovision» байқауында ерекше көзге түсіп, көрермендердің дауыс беру қорытындысы бойынша бірінші орынға ие болған. Дегенмен еліміздің тағы бір мақтанышы Данэлия Тулешова әділ қазылардың шешімімен халықаралық байқауда ел намысын қорғауға аттанған болатын. Мен өскенде Димаш ағамыз сияқты болғым келеді. Қазақстанды әлемге танытып, Қазақстаныма қызмет етіп, Қазақстанымның абыройын көтеріп жүріп, азамат болғым келеді. Енді міне хабар агенттігі Ержан Максимнің жеке концертінде бас ақпараттық демеуші. Айта кету керек, қала күніне арнайы ұйымдастырылған Ержан Максимнің жеке концерті шілденің 7-сі күні хабар арнасында көрсетіледі деп жоспарланған. Концерт әлі де жалғасып жатыр. Студия, мендегі бар ақпарат әзірге осы. Рахмет, Ержан Максимнің мерекелік кеші өтіп жатқан жерден тікелей байланысқа шыққан тілшіміз Рият Шони.